Армысыздар ма, құрметті тыңдармандар? Менің арнама қош келдіңіздер. Алдыңғы видеода айтылған тақырып ұйқысыздық туралы болмақ. Ұйқысыздықтың салдары мен біршама не істеу керек, қаншада ұйықтап тұру керек жөніндегі айтылған болатын. Бұл видеода ұйқысыздық қандай аурулардың салдарынан болады. Ұйқы тыныш болуы үшін не ішіп, не істесек болады? Өміріңіз ұзақ болсын десеңіз, дұрыс ұйықтау өте маңызды. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ұйықтай алмай жүрсеңіз, сіз үшін өте пайдалы ақпараттардың бірі болмақ. Менің арнама тіркеліп, подписаться кнопкасын басып, лайк басып кетуіңізді сұраймын. Сіздің болмашаған әрекетіңіз менің жаңа видеоларымның шығуына шабыт береді. ақш ғалымдары жақында ұйқысыздыққа қатысты көлемді зерттеуді жұртшылыққа жария етті. Мамандардың есептеуінше, егер ұйқысыздық ұзаққа созылатын болса, бұл апат. Онда адам ағзасы ауруға ұшырайды. Сондықтан алдымен оның себебін анықтап алу керек. Ол үшін адам алдымен өзін күйзеліске түсуге жол бермеген дұрыс. Америкалық ғалымдар сонымен қатар ұйқысыздық ұзаққа созылса, онда қанның қабынуы пайда болуы ықтимал екендігін айтады. Ұйқысыздықтың зардабы үлкен екендігін мына деректерден аңғаруға болады. Егер бұл процесс ұзаққа созылатын болса, онда жүрек қан тамыры және тыныс алу органдарының жұмыс істеу процесі бұзылып, аяғы өлімге алып келуі де мүмкін. Дәл қазіргі кезде қоғамда ұйқысыздық белең алып бара жатқан проблемалардың біріне айналып барады. Оған көптеген факторлар әсер етіп отыр. Дәрігерлердің айтуынша, ұйқысыздықты емдеу үшін алдымен оның себебін, салдарын нақтылау керек. Ұйқысыздықтың басты себебі күйзеліс, уайымшылдық, эмоционалдық, жоғары ашушаңдық, күйде жүру және тағы басқа болып табылады. Бүйректің дұрыс жұмыс істемеуі, аллергия және онкологиялық тағы басқа аурулардың ұйқысыздыққа алып келуі мүмкін. Кофені шектен тыс ішу, ішімдік пен темекіні көп қолдану, күні бойы ұйықтап жату, ұйқы кестесінің бұзылуы бұл факторларда ұйқысыздыққа алып келеді. Шындығында да ұйқы адам өмірінде үлкен маңызға ие. Қалай айтқанда да мидың тыныштығы ағзаның бір қалыпты дамуы деп тұжырым жасауға болады. Ұйқысыздық ұзақ уақыт қажып шаршаудан да болады. Жүйкенің әртүрлі бұзылыстарға түсуі де қатты әсер етеді. Отбасы тірлігіне ерекше алаңдайтын әйелдер ұйқысыздыққа көп шалдығады. Ұйықтай алмайтындардың көру қабілеті нашарлайды. Ұйқысыздық ұзаққа созылып кеткен жағдайда дәрігерге қаралу қажет. Жүрек қан тамырлар жүйесі ауыратындардың ұйқысы қанық болмайды. Қалыптан тыс көп ақпараттарды қабылдайтын ой еңбегі адамдардың да ұйқысы жиі бұзылады. Қалың ой да қажытып, жүйкені жұқартады. Таза ауада серуендеу бір қалыпты ұйықтауға мүмкіндік береді. Ұйқысыздық ұзақ уақытқа мазаласа, гормон бұзылып, көптеген ағзаларымыз, мүшелеріміз, бүйрек, жүрек, қан тамырлардың, қандардың ұюы, бас ауруы, қан қысымының көтерілуі, осы секілді көптеген аурулар туындайды. Көбіне денсаулыққа байланысты проблемалар ағзадағы дәрумендердің жетіспеушілігінен де туындайды. Оны көбіміз біле бермейміз. Витамин тапшылығы біздің ағзамызға қажетті маңызды дәрумендердің бірі Д витамині. Оның жетіспеушілігімен бүкіл әлемдегі адамдардың 50-60% зардап шегеді екен. Д дәруменінің жетіспеушілігі көп жағдайда байқалмай өтеді. Немесе бұлшықет әлсіздігі, бұлшықеттің ауруы, жамбас, бел, аяқ, сүйектердің ауырсынуы, көптеген мазасыздық түн ұйқыңызды бөлуі мүмкін. Бұл Д дәрумені жетіспеген жағдайда осы аурулардың белгілері пайда болады. Қандағы Д дәруменінің мөлшерін тексергіңіз келсе, егер қаныңыздағы дәруменнің жетіспеушілігі анықталса, сізге Д витаминінің қосымша қабылдау үшін оның мөлшерін қабылдау, ұзақтығын анықтау мақсатында дәрігердің көмегіне жүгінуіңіз керек.
Түнгі жатарда қан қысымы бар кісілер қан қысымын өлшеп жатқан дұрыс. Адам ағзасында дәріменнің жетіспеуі қан қысымы сынды жүрек ауруына әкеліп соғуы мүмкін. Қан қысымының жоғарылығы өте қауіпті дерт. Мамандар қан қысымын адамды білдіртпей алатын ауру деп санайды. Сондықтан бұл дерттің тұзағына түспес бұрын одан қашудың амалдарын жасаған абзал. Ал мамандардың айтуынша қан қысымына шалдықпаудың негізгі жолы дұрыс тамақтану мен физикалық жағынан белсенді болу. Көбірек жүру, қимылдау, спортпен айналысу. Бірақ жаңа зерттеулерге сүйенсек, тағы бір маңызды нәрселерді ұмытпауымыз керек екен. Ол дәруменнің деңгейі. Сарапшылар дәрумені мен жүрек ауруының, соның ішінде қан қысымының арасында байланыстың барын, бірақ тікелей емес, жанама түрде әсер ететінін айтады. Ағзада дәруменнің жетіспеуі көптеген ауруларға келуі мүмкін. Сондықтан оның деңгейін біліп, дефицит туған жағдайда орнын қалыпқа келтіруге ұмытпаған жөн. Қыста адам ағзасында дәруменнің деңгейі түсіп кететіні белгілі. Майлы балық, жұмыртқаның сарысы және етпен қоректеніп дәруменнің орнына толықтыруға болады. Дәл егер сізде дәрумені жеткіліксіз жағдайда болса, сізге дәруменінің витаминін қабылдауға тура келеді. Өйткені сіз қаншалықты жұмыртқа, балықтардың, азық-түліктердің құрамында дәрумені бар тағамдарды қанша тұтынсаңыз да, сіз оның орнын толтыра алмайсыз. Өйткені сіздің ағзаңызда дәруменінің көптеп жетіспеуі анықталса, онда сізге дәруменінің қабылдауға тура келеді. Екіншіден, мына бір дәрумен сіздің ағзаңызда жетіспесе, бұл да ұйқысыздыққа келеді. Ол біздің ағзамызда өмір сүреді, бірақ оның қасиеттерімен магний біздің ағзамыздағы өмір сүруге организмде қандай өзгерістер болар еді. Жүйке жүйесі қит еткен нәрсеге жүйкеңіз сыр берсе, онда ағзаңызда магнийдің тапшылығы деп түсініңіз. Жүйке жүйесін реттейтін бір элемент осы магний. Күйзеліс жиі әрі қатты уайымдайтын адамдардың қанында адреналин артады. Ал кортизол атты бүйрек үсті безінің күйзеліс гормонын бөледі. Бұл гормон ағзадағы магнийді ығыстырып шығарады. Түнгі ұйқының бұзылуы, яғни түнгі ұйқыңызды бір рет бұзып алсаңыз, оны орнына қалпына келтіру өте қиын болады. Түнгі ұйқының бұзылуы, көзіңіз тартылса немесе түнде ұйықтап жатып, денеңіз құрысса, ұйқыға кету де, ұйқыдан тұру да қиын болып кетсе, ұйқысыздық басса, ағзадағы магний мөлшерінің күрт төмендеуі деп біліңіз. Жүрек соғысының жиілеуі, жүрек соғысымен байқалатын ақау ағзадағы магнийдің аздығын білдіреді. Әдетте магний қан тамырларының жүйесінде натрий мен кальцийдің қызметін қадағалайды. Магний қан тамырларының тәртіп сақшысы. Натрий мен кальций шамадан тыс тәртіп бұза ағзадағы магнийдің жоқтығы деп біліңіз. Магний көмірсуды бөлуге көмектеседі, яғни ағзадағы глюкоза мөлшерін қадағалайды. Егер сіз күнде тәтті бәліш жеп, кофе ішетін болсаңыз, магний бұл қызметін тоқтатады. Бұл екеуі азық болатын болар, бірақ кофенің шамадан тыс зәр шығару қасиеті мен бәліштің көмірсуы ағзадан магнийді ығыстырады. Яғни осы кезде артық салмақ пайда болады. Ағзада магний мен калий азайса, зат алмасу процесі бұзылады. Организмге ақуыз, май, көмірсу секілді заттар сіңірілмейді. Адам ағзасына ең керекті ақуыз, май, көмірсулар. Сондықтан осы көмірсу ақуыздардың жойылып кетуі де ықтимал. Бұл дегеніңіз артық салмақтың жиналуы. Беттің бозаруы, көздің астындағы көгеру, ісік, магнийдің жетіспеушілігінен қан айналымының дұрыс жүруін осы магний қадағалайды. Басқа азық түліктермен толтыра алмайсыз. Сондықтан сізге жатар алдынан 2 сағат бұрын магний В6 дәруменін ішіп жатқан абзал. Сонда түн ұйқыңыз тыныш болып,
ұйқыңыз қанып, ертесіне сергек болып тұрып, мидың дұрыс жұмыс жасауына ықпал етеді. Ауырмаңыздар, ем болсын. Менің айтқан кеңестерім сіздерге пайдалы болды деген сенімдемін. Маған тіркеліп, подписаться кнопкасын басып кетуді ұмытпаңыздар.